жақсылықтарды тілейміз осы кісілерге. Енді мана тілектерін бәрін соң қорта келе ән арнаймыз. Құрметті ағайындар баршамыз. Есеп берсеңіз бұл балалар, әкені ананы қолдаған бір есеп берсеңіз. Бүгінгі осы аман жерімізден Зейнеп апамызға 80 жас төбелі тойына қыздарын атынан тамаша ән деп атырмыз.
Aleyda, kürmetin ayı, başımız kozayak, kozayak. Ne verildi? Balılar. Aydan, mikrofon bir kareyek. Bir kumpaşık kamaraklar. Bugün öyle Sergey Şevretindeki merekeli merekeli dübürlü tuyunun meresine geldik. Bunun yanında bugünkü Sergey Şevreti Baymak Karavuletinde dübürlü toy olsa bile bana toydun basında aittir. Altalaştık basını kosmasa da ağayının basını kosup dübürlü toy verirken kosup alkutlar men kendini bir koşup et rahat kız giyip alır. Şişim öldü bulak dedi. Sersenin sengirine çıkan. Aman keçiş. Bunun konak bok odur bu. Onu istiyor. Çık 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 çık. Kudur kayak. Dem be. Rahmet, rahmet. Bana toydun basa kayak be. Ortası da çok iyiydi. Toy bir dedin vakti kudur. Zili babama ayır gire. Bitir şu. Taksa çek çok kudan lan. Valeyla. Aybeke. Bugün de toyumuz toy kılasın. Mine. Bugün dürbürlü toy verdin kız. No. Ol kutlarımızga, kız kuyum otlarımızga kurgu rahmet, nemerelerimiz mine. Ademe dürbürlü toy verip atırıp, Baytayım benim karasında ot basında kuanış olsun. Dürbürlü toy olsun. Asgar dağı vake, ayağı ana deyip mine. Oldu uyağa, kızı kıyağa kondurun kasiyette kadirli ana deyip atırmız. No. Kur'an derimde aytadım, bana aittim. Birinci, ananına kızı betip deydim. Ananına, ananına, ananına. Sodan kıyım var, akine kısmet edeyim. Osa akşavlıktı, analarına aman olsun. Buna, ana sağan basımda iyi götem. Ayalarımın korkayımı büyük etem. Bol jolganda men eşkimde süymesem de, ana senin mängilik, süyü götem de kırkoşuna kırayış. Kurdette dolşukavu, alçak kilvanlar, atramlı kudalar, varan kuda gaylarızda, aktimizin gibi, adam atramlı kilvanlar gibi, zalzı mesin bayakta, yedişin gimbar rabi, sonuçta suudurmuşum kudalar, tanıştıracak gibi kilvanlar. Енді ол кісілерде жолдасымызға айтқан едім, 4 жыл болды істемес. Сол енді балдарына дарында хабар берді. Атыраудан бірталай адамдар келу керек еді, олар себептерден келе алмай қалып отыр. Сондықтан енді осы өзімнің мынау 45 жылда туған жолдастарыма жолдастарыма бір сөзді білдіріп отырсам, бәріне тілектерін айтып отырмын. Енді мына Madine kardeşim, Ziya kardeşim, Davaş kardeşim bu o kadar rahmet kökül bana. Yedi bana balıklar var. Yani ben de rahmet çağırıyorum. Ziya da yedi ilk baştan yedi. Bostuna çaldım o kadar. Ben de ayıp atırmıyorum ben. Onun da arttan da ülken balıklar var. Ben de Zülüs'te yedi. Gelgenlerine rahmet mi? Balıklar var. Yedi kaydırdı oturumuza. Sonra da bu evlerinde de ziveraş dediğinde bu evde iki şakada bir deyip ağır dedi. Bırak da nükleri bölüldü bir şey. Böyle olup dedi, bu bölüldü bir deyip ağır dedi. Sizler de işte dedi. Korsun çağın yok. Sonuçta dedi. Rahmet bir deyip ağır dedi. Ya sana da ilan edin. Rahmet de olsun da. Senin de artık da uçsun, şey sattı, uçsun da tabakların var. Ne böyle derdi. Var sonu indi. Өсе бүгін университет жапырақ жайлап берсін. Қалымды құрметті құдаға атырылып келген оралды күнде құдалар сіздерге көп көп рахмет айтқым келеді. Өткенде алтын уақыттарыңды бөліп, адамды бір осы диагноз сұңқар жоқ, тұмпар жоқ, қанаты сұңқар жоқ емес. Осы тұрғының барлық мемлекеттер ортастарында өмірден өткен ата бабаларға жаңағы сол басты бір шай береді дегенде осы құдаларымыз бір кездесулер дүкен енді сол кездесу бірақ өздері жеке жеке кездесті не тұрған бере қазір бүгін осы мен 80 жасыма келіп қатысып отқандарымызға көптен көп рахмет айтамын отбасыларға амандық тілеймін демдеріне саулық тілеймін иә сендердің де артында көбелектерің аман болсын енді жаңа айтып отырсыңдар ғой енді
осы тойды ұйымдастырып, осы тойды бәрін осы дәрежеге жеткізіп отқан. Бұл Мектайдың енді кейін кейін қойды. Бұның да ата-аналары бәрін ертерек өмірінен өтіп кетті, бірақ артында қалған бауырлары бар. Айдос кетіп бірге жаңағы мейрам күні әр қарындасым, әр жаңағы құдашам, енді қазір бәрінің шаруалары қатысқаны келдермей қалды. Ал енді сол жерде енді әлия қызымның қай жұрттары келіп отыр, бірақ мен оны баршаңызға да енді өзімді осында жаңа айтып отырмыз ғой, ойлау ретінде белгілі болды. Енді біз осында үш ақ айды жігітікіміз Атыраудан келген, сол үш ақ айдыдан көрген жаңағы бір қызды бар жаңағы отыр қауырдың қарындасы бір ағаның орнына енді үлкені бар өмірден өсіп кетті. Иә, ол енді балаңыздың әңгімесі басқаша болып жатады мен, бірақ мен енді оны өлжінбейді тірі қалмайды деген. Енді бұндай қызықтың бәрі адам әрине көре алмай кетті, бірақ та ол кісінің енді сол жаңағы өзінің дәмі таусылып жарығы таусылып ешқандай несі жоқ қой, шара жоқ қой. Өлу туу қалып өлу қалып деген сияқты. Бірақ та енді менің осы өмірге келген балдарым бәрін де тәрбиелеп айналасына таққан сол менің адам. Иә, зейнебекастындағы жұбайы отбасында жұмыстан келгенде ол есіктен шығып бара жатады, бала шаға қалды, иә өзінің үйі болды. Сол айтқан сияқты ол кісінің тәрбиесі, біз балаға бейнет көрген ештеңеміз жоқ. Рахмет. Бір мұхит балам айтады ғой, мен мамам өмірден өтіп кеткен жағы дейді, айтасың ғой шаруалар сонда жаңағы ренжиді маған. Мен айттым айналайын ренжіме деп сөйтеді. Менің ренжитіндей әкем де болған жоқ деп сөйтеді. Себебі менің әкем соғыстан кетті деді. Сол жалғыз тұяғым, сол жалғыз тұяқтан бірекі артты ұрпақтар көшті деп сөйтеді. Бірінші едім Еңтайға, иә мұхитқа. Одан қалды мына әлия қызым осында, осылардың бәрін ұйымдастырып жан жақтан мына қыздарым келіп жатыр бір, оған да рахмет айтқым келеді. Енді осыдан 20 жыл бұрын 60 жыл жасағанымда ешқандай күйеу балдар да жиендер де тек қана екі үште ғана немере болды. Сол немерелеріменен осындай той жасап отыр, осыны тырышпайдар бәрі біледі. Ашығы аспанның астында тұрып той жасағанбыз. Сол тоқтым енді сөзімді бермеспін. Сондықтан енді менің мына баршаңызға да мына жаңағы ырыстығын ағайын бар, міне мерекемнің енесіне басын енді құдалар бәрі өмірден өсіп кетті. Қатима дейтін жеңгем бар еді, өзіммен бірге тете өсіп келген, 5 жасында келіп еді. Иә, сол енді 90 жасында өмірден өсті. Оның артынан бір балдары бар, келіп қалса бірі бала қашағы айтып отыр, рахмет айналайын, бермесең де ризамын мен. Иә, айттым болды енді, сол рахмет. Иә, сондықтан мына алыстан келген құдаларыма шаршамай шалдықпай келіп мені тойыма арнап қалып кеп атсалысып жатқаныңызға көптен көп рахмет деп айтқым келеді. Ал енді Мектай айналайын, енді бала шағаң сені де артында өсіп кетті, сенде енді немере сүйіп жатсың ғой енді. Иә, мұхит екеуі, сендер жыламаңдар. Береке шыдай алмай жылап жатыр ғой. Иә, ол қуанышың жақсы болсын дегім келеді. Мына енді иә сол қуанышқа әр уақытта да осындай бірге ұйымдастырып осындай атсалысып енді мынау галия дейтін құдағайым осыны баяғыда осы құралайды алып кеткенде әлгі базарды сатып алып кеткен сыйын сатып үй алып кеткенде артынан тойға шақырды, оғанды барып қояды. Сол енді 17 жылдан бері осы менің 80 жасымда келіп жатыр. Рахмет оған да. Ол екі құдашым бар жаңағы Гөлия деген, Нуря деген, иә Рина Текбасының үйі бар, қызым үйі бар бәрі. Сондықтан енді жапырақтағы сендердің шақырын жайына берсін дегім келеді. Иә, өмір жастарың ұзақ болсын, көш көлемдерге барыңдар,
Атсасына жиендер мен басында баршаңызды да ярат бетерде. Ау. Так сөз. Енді жаңа айтып отырмыз ғой енді. Баланы кіші мұхтар болған мұхтардың жолдасы деп бастап, Индирада да осы Атсасы осындай достардың барлығында үйірке болғандықтан соларға да бұнда бір рахмет айтқым келеді. Оны да өз біліктің артында Мен олимпиадаға бірінші келіп болып түскенде мына Арсен дегендей біреуімізді үш айдан кейін баққанбыз. Иә, сол үш айдан кейін ол өмірде ол бірінші болады, ол балам деп есептеп ештеңе жоқ. Бірақ та ол балаға өзі айтпай мынау шығарып сенің әкең мынау шешең деп осындай. Иә, әкең шешең біз сендердің көз қуаныштарыңыз боламыз. Сондықтан сендер Ama bozuların ayıttan tüngün. Arasında jalağı kitarlar tırıp jalağı astar kışar. Astarın da öyle de birisi terbiyeli bir de balık boldu mu yedir. Son terbiyeli jalağı əkes ve şişkesinde öyle kışkeler. Bu dolar tırıp. Ne gedir ki? Yerden bu osu ne de jürümün ne? Bir gün derdi bakiyelik bana bu sonunda. Arta kalanmışsın, dara da kalıp koyasınlar. Sonduktan Әке шешелерімді осындай құрметтеп, осы сыйлай өлеңдердеп, осы барлығында да солай жаңа жазып отырмыз. Сондықтан енді көп көп рахмет, мен осындай тойдың соңына шейін аяғына шейін отырғандарыңызға отырма мен енді. Ал мереке біз сосын енді Рената жаңа енді саған енді ұрсуға да болады, ұрсуға да болады. Иә. Енді сенің қасыңда енді қайнағаң бар ғой енді жақын жерде жоқ қой сол жерде араласасыңдарқанша сондықтан енді сөйлемедім қойдыртпадыңдар ғой енді сондықтан рахмет баршаңыздарға асықпай қызды баланды үйір баланды қыздарға жас Bir saat söyledim mi ilan ilan? Avlada kalıp sizi bir şey çekti. Kutu olsun tek sıcaksın. Bana amanda, amandılık. Seksin yasa kondurgan yeni bakan bak boşu metre. Oğuzlu, simdik olanı öbürge gelip, gelmeyip, ya, yoğun yoktadır be. Olsun bilin, bar, Байдың қазына балдарын өзіне тастап жұбайын. Осы ұлттың әрімді. Рахмет. Мынау да қорқадау деймін. Үйкен қазақтың бақыт жақтан ба атын бақтарады. Апа, бүгінгі тойымыз құтты болсын. Бүгінгі мынау жездеміздің 80 жас құтты болсын. Мынау әке дейді мені ұлы өздер, ұлы ұяға қызды қияға қондырған қасиетті асқар тау әке мен ана деп атырмыз. Ananın korunu bir bölük. Kança öbürge bala çetse de nemenenin, şöbenenin olsun bəri çapay çıksam sürgen olsun Zeynep babamızı da koşu bir duray. Bu duray da siz bakta mısın? Bakta, bakta. Al kürmetli soy şifalım, na ağayın tuğuz, ağustan, gelgen dağındağı, dağındağı zikratlar var, Gülcanım istiyor ki oyun dağısı var. Kalınan, Atrav'dan, Buralar yazıklarına ben, dolar bir deyizge. Hazayi'nin kutakları var. Gülü, Ciyen, var. Gülcü Gülü, Nağaslan idi. Ben sana bunlar toyga hoş geldin. Ben toylar için gelip geldim. Барлықтарыңызға денсаулық тілеймін, отбасыларыңа амандық. Сені аман жақсы көрмегенде сөйлей алмаймын. Дендері сау, отбасыларың аман, бала шағаларың аман деп балаларыңа рахатын көріңіздер. Барлығыма шын жүректен семьямның атынан алғыс айтамын, рахмет. Тек қана енді осындай тойда кездесейік бәрі. Аман болып деп көрер жарымыздың қатардандарыңыз көп болсын. Рахмет деп не айтамын көрмесін жарымды. Балдарға да ризамын, балдардың міндеті ғой енді оларға рахмет айтуға да болады.
осындай мереке жасап отыр. Көп-көп рахмет балдарға да аман болсын. Айтып қайда жүрсе де. Жол жүрінде, жол жүріп жатқан бағыттарына бұдан не болсын аман келді. Аман жұртта кетсек, көп-көп рахмет. Не айтарым білмей тұрмын. Мына сіңлілерім бар бауырларым, бәріне рахмет. Міне, құрметті ағайындар, ана дейтін көзі жүрегі жатыр, тілегін арнап жатыр. Анам менің тегі жатыр бір асыл жаным. Мәпелесін шықмай басымнан, есесімде бөлек бөбекке баласын, бәйтеліктің бұтағы басылған деп, сене бағамызға қошым отырайшы. Ана! Міне, рахмет, шерке шөбіреттің олдар қыздары немерелі, осындай асқартау, әкелерім, аналар аман болсын. Тойтын құрсын! Бүгінгі бұл көлемде дастархан иесі, үй иесі аман жүздерімізбен сені бабамыздың тілегі қабыл болсын дейді. Әке деп ән салайық. Баршамыз әке мен ананы ортаға биге шақырайық. Немерелер, келіндер, ұлғыздары. Кет! Әкелер аман болсын! Thank you.
bir-bir amjımı bir men qasında jürgen aday balası. Bul adaylardan baqtasan bele qalasın. Al endi hürmet ögendir. Jay boldu jamaqat Alladan bolsun qanaqat. Jawı men jerge örer, bata men elge örerse. Bugünkü içerge şerindegi berekeli berekeli dübülü toyun meresine geldik de bakalımız. Bugünkü kumulge kalay. Kumulge kalay. Dikincaz. Hürmet ağaylar, bugünkü nau içerge şerindegi berekeli berekeli dübülü toy. Aman cüzdemizin 88'i çıkan dübürlü toyuna toyun ayağına diye sabırlık saklayan üçün sizlerge bugünkü toyası aman cüzdemizden Zeynep apamızın sizlerge adına köp köp rahmet asaba oturken benim adına köp köp rahmet sizlerin kutbasarınızdan kosunday kuanıştı, berekeli